Бәріңе сәлем, достар! Бұл бізде Алаш РП проектісі. Көріп тұрғандарыңыздай, алдыңғы проектіде бізде ол жабылып, қайттан шыққан болатын. Өйткені алдында ашылу кезіндегі ол неудачный болды, онша емес ашып қойды. Багтар өте көп және де кіресап 10 миллион беретін болған, соны өзгерткен болатын және де жаңадан файлдар берді. Алдыңғы видеода қалдырып кеткен, комментарияда қалдырған ссылка бойынша қайттан осы телеграм каналға кіріп, сол файлдарды, соңғы файлдарды скачать етіңіздер. Міне, Алаш РП жаңадан жаңартты, обнова жасады. Енді қазір бәрі нормально, бірақ багтар бар әлі де. Бүгін кішкене ойнаған болатынмын. Міне, бізде кірердегі бет. Кішкене ойнаған болатынмын бүгін. Содан кейін бағана кешке қарай қайтадан жауып тастады, багтарды жөндеу үшін. Иә, разработчиктер өте тырысып жатқанын көріп тұрмыз. Күнде жабуы мүмкін, бірақ оған ренжімеңіздер, өйткені бізде жақсы ойнау үшін сондай заттар жасап жатыр. Иә, алдыңғы жаңадан шыға салған кезде, ол кезде бізде 10 лямнан беретін болған. Иә, оны жөндеді. Так, қазір бізде сервер ашылайын деп жатыр, уже 29 кетті, 18:30-да ашылады деген, бағана телеграмнан көргендеріңіздей. Так, бізде 15 секунд қалды. Так, 15, 14, 13, 12, 10, 10 секунд қалды. Так, күтеміз. Сервер ашыла салғанда сразу кіреміз. Өте керемет. Вот, ашылды. 30 кетті бізде. Так, кіреміз. Нормально істеп қойған алдыңғыдан. Так, а мына сол жаққа альт деген сондайларды істеп қойған. Это кірмей жатыр қазір. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы. Ежелден ер деген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, өлең ұлы елім, жырым ұлы туған жерім менің, Қазақстаным. Ұрпаққа жол ашқан кең байтақ жерім бар. Вау, достар, мынау өте керемет қой. Так, мына жерден скиндер таңдаймыз. Иә, кірердегі өте керемет фондағы музыка просто әдемі. Так, міне, кірдік. Вот, достар, және де жалғасын енді келесі видеода салатын боламын. Пока что осы.